Алматы еліміздің ең ірі мегаполисі. Қалада қазіргі уақытта 540682 көлік құралы тіркелген. Бұл күнделікті қалаға енетін автокөліктерді есепке алмағандағы көрсеткіш. Сондықтан шаһардың жол ахуалы көптеген қиындықтар мен келеңсіздіктер туғызатыны мәлім. Осы орайда Алматының полиция департаменті жол қозғалысы қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында түрлі шаралар өткізіп тұрады. Өз қызметіміздің арасында осындай акциялар өткізу, журналистермен бірігіп, немесе қоғаммен бірге жұмыс істеп, бұл жұмысы бір орында тұрған жоқ, күнделікті біз жұмыс істеп жатырмыз. Әрине осындай бағдарламалар, осындай үгіттеу, насихаттау бағдарламалар, мына жол қауіпсіздігін ұлғайту жағында, жақсарту жағында беретін бағдарламалар өте үлкен өзінің әсерін білдіреді. Әрине қазіргі осы дамыған заманда телевидение, интернет өзінің үлкен әсерін білдіреді. Себебі көп адам оны қарайды, назар аударады. Сол себептен біз осы бағытта жұмыс істеуге әрдайым дайынбыз. Алматы қаласы ішкі істер департаменті жол патрульдік полициясы мен асыл арна телеарнасы бірігіп кезекті іс-шара өткізді. Бұл шараның мақсаты көлік жүргізушілері арасында жол жүру ережесі бойынша сауаттылықты арттырып, жол қауіпсіздігін қамтамасыз етуге септігін тигізу. Шара барысында басқарма қызметкері тоқтатқан көлік иелеріне арнайы сұрақтар қойылды. Әрі оңтайлы сәтті тиісті пайдаланған жүргізушілер жол полиция қызметкерінен өз сауалдарына тиісті жауап алды. Егер мынаған айыппұл салынбайтын болса, сіз тағар ма едіңіз? А? Мен өзім үшін тағамын. Өзіңіз үшін. Өзіңіздің денсаулығыңыз үшін, да? Сау. Жақсы, рахмет, жолыңыз болсын, дегеніміз. Адам таппаған. Халықтың білім деңгейі жалпы өте жоғары, және бұл жүргізіліп жатқан акция 1-2 немесе 3-4 жүргізушінің арқасында жалпы халыққа жеткізу, олар осы телеарна арқылы көріп, өздеріне бір есеп беріп, немесе өздеріне бір жаңағы нәтиже шығарады деп ойлаймыз. Жол жүріп келе жатыр едім, осы Райымбек бойымен жол патруль полициялар тоқтатып, мен бірдеме бұздым ба деп ойласам, сөйтсем бір акция болып отыр екен бұл кісілерде. Сол акцияға қатысып сұрақ қойды, мен сұраққа жауап бердім. Сақтықта қорлық жоқ демекші, жол қозғалысының ережелерін қарапайым халық арасында насихаттау маңызды іс. Көлік жүргізушілері мен жаяу жүргіншілердің жол қауіпсіздігін сақтауды мақсат тұтқан шара алда да өз жалғасын табарына сеніміміз мол. Қуаныш Сейтқанов, Дидар Елеу, асыл арна.